Қазбек аға, жалпы осы стандарттау туралы, стандарттау қаншалықты елімізге қажет, бұл бірінші рет ұйымдастырылып отыр екен, осы туралы. Жалпы қай дін болса да оның өзінің стандарты болады, белгіленген, өзі соны шегеленген ережелеріне сай. Енді бұл Қазақстандықтар бұл метеорология институты осы жазда біздің бұған дейін Ақ Жол партиясының парламенттегі жасаған мемлекеттік тілге байланысты мемлекеттік тіл туралы заң керек деген секілді мемлекеттік қызметкерде мемлекеттік білуі міндетті, барлық саланың мамандары да өз көпшілікпен жұмыс істейтін халық мекеменің жұмысшылары, қызметкерлері білуі міндетті деген талабымызға байланысты олар стандарттау жасаған. Оны осы жазда көктемде болу керек. Бізге келіп Ақ Жол партиясының офисінде олар таныстырылым өткізген. Жалпы алғашқы жобасын. Енді бүгін соның бір ғылыми кеңесі тағы таныстырылым болады дейді. Соған келіп тұрмыз, қазір оны көреміз, танысамыз. Негізі стандартқа сүйенген ол жұмыс барысында іс құжаттары кезінде өте оңай болады, жақсы болады. Мысалы, кезінде Түркі Республикасы құрылған кезде, Кемал Ататүрік Түркі Республикасының басына барған кезде бірден айтқан, қазір Түркі Республикасындағы 78 ұлт бір ұлттың тілінде сөйлеуіміз керек. Түрік тілінде, мемлекеттік жаңағы тіл ретінде сөйлеу керек. Біріншіден. Екіншіден, оны айтып қана қоймаған, ол өзі түрік тілінің стандарт түрін жасауға өзі атсалысқан. Яғни ол іс қағаздарына байланысты тілдер. Яғни елдің бәрі ол шығарма жазбайды, елдің бәрі ақын жазушы емес қой. Оларға күнделікті пайдаланатын іс қағаздарында сондай нақты стандарт тілдер болу керек. Сол сияқты бұл Қазстандарт институты да бар, метеорология институты осындай қадам жасап жатыр алғашқы. Біз соған қуанып отырмыз, жалпы оған қолымызда келгенше өз үлесімізді қосамыз. Бұл бірақ негізі заң емес екен. Бұл стандарт бұны сонда жаңағы жауаптылар бұны орындаса да болады, орындамаса да болмайды деген сөз бе, әлде жоқ, осыған сүйеніп отырып жасау керек пе? Негізі бұл заң қабылдану керек одан кейін. Сол заң қабылданған кезде ғана бұл стандарттар іске асады. Ал бұл стандартты бұлар қазір дайындап қойып жатыр бұлардың бәрі. Ертең бәріне бір стандарт қажет деген кезде бұлар сол дайындамақшы. Ал негізі ең бастысы заң болмай ешнәрсе шешілмейді. Өйткені қазір 32 жыл болды, 32 тіл үйренген жоқ біздің кейбір шенеуніктеріміз. Өйткені біз қазір не айтамыз? Бір мемлекет туралы әңгіме болса айтады, жаңағы кітап жоқ дейді, бір нәрсе контент жоқ, тағы бір нәрсе методикалық оқу құралдары жоқ дейді да. Ол неге болу керек? Ол қазір қажет емес қой. Өйткені заң жоқ қой. Қай кезде ол қажеттілік болады? Ол мемлекеттік тіл туралы заң болған кезде ғана қажеттілік болады. Заң болмаса ол қажет болмайды. Сен миллиард бөлесің ба, стандарттың 100-ін жасайсың ба, ол қажет болмайды. Сондықтан да біз ең алдымен мемлекеттік тіл туралы заң қабылдауымыз керек. Жалпы стандарттау дегеніміз жалпы керек қой алда. Әрине қажет, ол өзінің бір ережесі бар, дайын тұратын кез келген уақытта. Ол жұмысты оңтайландыруға, белгілі бір ережеге бағынуға қажет нәрсе. Жақсы, Қазбек